Здравствуйте, друзья! С вами Learn Kazakh, YouTube-канал для изучения казахского языка. Сегодня предлагаю вам прослушать подкаст на казахском языке с субтитрами. Они должны включиться автоматически. Если нет, то вам нужно будет нажать на значок SS. О чем этот подкаст? Это история о доброте и отзывчивости, и о том, что помощь может прийти оттуда, откуда ее совсем не ждешь. Доброта и помощь незнакомых людей научили меня быть добрее, быть готовой поддержать кого-то, когда это будет нужно. В подкасте я буду говорить на разговорном казахском языке, то есть на том языке, на котором говорю в повседневной жизни. Никаких замудренных фраз из книг. Если вы готовы, то начнем. Сәлем, достар! Бүгін сіздерге бір хикая айтып бергім келіп тұр. Бұл хикая ойдан шығарылған емес. Шынымен де болған. Сенесіздер ме, сенбейсіздер ме? Бірақ менің өмірімдегі болған оқиғаны айтып бергім келіп тұр. Өте қызық болады. Дәл сол сәтте қорқынышты болды. Бірақ уақыт өте келе ойланып қарасам, бұл оқиға маған көп нәрсені үйретті. Бір күннің ішінде мен көп нәрсені түсіндім. Мүлдем басқа адам болып шықтым. Мен кішкентай қалада тұратынмын. Ұзақ уақыт бойы машина сатып алуды армандап жүргенмін. Армандар орындалады демекші, бір күні маған көкем көлік сатып алып берді. Бұл сәтті еске түсірсем, көзіме жас келеді. Қуанғаным соншалық. Ең үлкен арманым орындалды деп өзімді бақытты сезінедімін. Көкемнің өзі айдауды үйретті. Менің көлігім автомат емес, механикалық еді. Автомат алсам, оңай болатын еді. Бірақ мен механика айдаймын деп, механикалық көлікті таңдадым. Ал енді механиканы алып алып, айдайын десем, басым қақпайды ғой. Көкем машина айдауды қаланың сыртына апарып үйрететін. Былай түсіндіреді, олай түсіндіреді. Айдап келе жатамын да, бұрылған кезде көкем ұрса береді. Ал мен болса, қателігім неде екенін түсінбеймін ғой. Бір күн үйретті, 2 күн үйретті. 3-ші күні көкем айғайлап жіберген кезде қорыққаннан түсініп кеттім. 3-ші күні таңнан кешке дейін көлігімді өзім айдадым. Көкем де риза болды. Қуанғаным соншалық. 4-ші күні қаланың ішінде де, сыртында да өзім айдаймын деп шештім. Әрине, көкеме айтқан жоқпын. Анама айтып едім, ол қолдады. Көлігіме анамды және жақсы араласатын көрші әпкені
отырғызып алып, қаланың сыртындағы өзенге барамыз деп шештім. Өзеннің жағасына барып, пикник жасап, машинаны жуып, өзіміз де шомылып қайтатын болдық. Таңертең шығып, кешке дейін көңіл көтердік. Керемет демалыс болды. Өзендегі су неткен мөлдіреді. Сүңгіп шыққанда жаңадан туылған нәрестедей сезінесің. Табиғат, адам жоқ, құстар сайрап жатыр. Шомылдық, күлдік, тамақ іштік, күшті болды. Сағат 6 болды. Үйге қайтатын уақыт болып қалды. Ақырындап жинала бастадық. Машинаға отырдық. Машинаны оталдырдым. Газды басып, енді жүрейін деген кезде бүкіл жылдамдықпен өзеннің ішіне кіріп кеттім. Қазір ойлап қарасам, сол кезде мен бірінші рульді бұрып, сосын барып газды басқанымда бұндай жағдай болмайтын еді. Бірақ солай болды. Бірнеше секундтың ішінде салон суға тола бастады. Көлік суға батып жатқанын түсіндім. Біз әйтеуір көліктен шығып үлгердік. Қорқып кеттік. Машина алдыңғы жағымен суға батты, ал артқы жағы төбеде қалды. Айналада ешкім жоқ. Айдалада жалғыз өзіміз қалдық. Трассаға дейін жарты сағат жаяу жүру керек. Телефонды ашып, қоңырау соғайын десек, байланыс жоқ. Көлігіме қарап, не істерімді білмей тұрдым. Бір кезде анам мен көрші әпкені қалдырып, өзім трассаға қарай жүгірдім. Көмек сұрамақшы болдым. Бұл жерден көлік те көп өтпейді екен. 3-4 қана машина өтті. Қолымды көтеріп едім, ешқайсысы тоқтамады. Үмітім үзілген соң, қайтадан артқа жүгірдім. Жүгіріп келе жатсам, бір машина өтіп бара жатыр екен. Тоқтаттым, көмек сұрадым. Ол адам айтқан жерге барып, көлігімді тартпақшы болды. Бірақ троспен судан шығара алмады. Менің көлігім жай ғана Ауди. Көлігіңді шығару үшін үлкен джип керек деп айтты. Сөйтіп, кетіп қалды. Көрші әпке көлікті тастап, трассаға шығып, үйге жетіп алуға тырысайық, деді. Бірақ машинемді бұл жерде қалдырып кеткім келмеді. Неге? Өйткені орындалған арманымды бұл жерге тастап кеткім келмеді. Және көкемнің алдында кінәлідей сезіндім. Көкемнің ашуынан қатты қорықтым. Қайтсем де машинамды алып кетемін. Сіздер кете беріңіздер, ал мен
машинамсыз ешқайда бармаймын деп айғайладым. Анам да қызымсыз ешқайда кетпеймін деді. Сөйтіп тұрғанымызда тағы бір көлік өтіп бара жатты. Үлкен джип екен. Тоқтатып, көмек сұрағанымда тоқтамай кетіп қалды. Не істерімді білмей, жан-жаққа тағы бір қарадым. Өзеннің арғы жағында биік таулар бар етін. Менің білуімше, байланыс жоғарыдан жақсы ұстайды. Алды-артыма қарамай, жылдам таудың басына шығамын деп жүгірдім. Тікендер аяғымды, қолымды әбден жырып тастады. Бірақ бұл соңғы мүмкіндік екенін түсіндім. Күн батып бара жатыр. 1-2 сағаттан кейін дала қараңғы бола бастайды. Оған дейін көмекке адам шақыру керек екенін білдім. Қараңғыда бұл жерде қалсақ, бітті. Бұл жерде қасқырлар бар. Өте қауіпті. Бірде-бір адам жоқ. Адамды қасқыр жеп кеткен оқиғалар есіме түсіп, денем түршігіп кетті. Одан да басқа қорқынышты ойлар келіп, паника бастала жаздады. Бұрында апамның айтқан сөздері есіме түсіп кетті. Қасқырдан қорықпа, адамнан қорық деп айтатын. Қанша уақыт өткенін білмеймін, бірақ шаршағанымды да байқамай, әйтеуір таудың басына да жеттім. Жүгірдім, жүрдім, құладым, тұрдым, әйтеуір жеттім. Таудың басына жеткен кезде керемет көрініске куә болдым. Аспан сондай әдемі еді. Көкпеңбек, мөп-мөлдір. Күн батып келе жатыр. Аспан қызарып, тура суреттердегідей таңғажайып көрініс еді. Әппақ бұлттар аспанда жүзіп бара жатқан. Біреусі жылқыға ұқсайды. Ал мынау әдемі аққуға ұқсайды. Таудың басынан осындай көріністі тамашалаған қандай ғажайып. Таудың үстінде тұрып, өзімді тым кішкентай екенімді сезіндім. Дүние сондай үлкен. Шексіз аспанға қарап ойлағаным, о Алла, қандай ұлықсың, осындай сұлулықты жаратқан. Көңілім босап кетті де жылап жібердім. Осылай қанша уақыт тұрғаным есімде жоқ. Бірақ бір кезде таудың етегіне қарағанымда естен талып қала жаздадым. Не деген керемет дала, сап-сары алтындай, сап-сары шөп, сары жайлау. Ал жайлауда бір кәрі қойшы қой бағып жүр. Қасында үлкен-үлкен 2 иті бар. Ал ұзақта біреудің фазендасы кіп-кішкентай болып көрініп тұр.
Иә, үміт пайда болды. Фазенда бар болса, демек ол жерде трактор да болады, машиналар да болады, адамдар болады. Олар міндетті түрде көмектеседі. Алайда қойшы жақын көрінгенімен алыста екен. Қол бұлғап айқайладым, көмек сұрадым. Қойшы да мені көріп жақындай бастады. Оған бәрін айтып бердім. Ол: қазір фазендада машина жоқ. Сағат 8-терде Саша келеді мотоциклмен, ал басқаларын білмеймін. Барып сұрап көр. Мен қуанып, анама қарай қайта жүгірдім. Таудан жүгіріп түскен әлде қайда жылдам және оңай екен. Анам көрші әпкемен өзеннің жағалауында әлі тұр екен. Мен оларға айтқаным: таудың арғы бетінде бір фазенда бар екен. Бір қойшыны кездестірдім. Сағат 8-де басқалары келеді екен. Мен фазендаға барып, сол жақта күтейін. Сосын ертіп келемін, дедім. Анам келісті. Мен қайтадан тауға жүгіріп, фазендаға қарай кеттім. Қанша уақыт жүргенімді білмеймін, бірақ шаршағаным да түк сезілмеді. Бар ойым машинамды қайтсем де судан шығарып алып кету. Әйтеуір фазендаға жеткенімде күн батты. Қарасам, мотоциклмен біреу келе жатыр екен. Ол мотоциклден түсіп, бүгін қонағымыз бар екен ғой, деді. Мен: Саша, көмектесіңізші, менің машинам суға батып кетті, дедім. Саша: әрине көмектесем, бірақ менің машинам қалада. Витяда Нива бар. Машинаңды Нивамен тартып көреміз, деді. Бірақ Витя қазір жігіттермен балық аулап жүр. Кешірек келеді. Сағат түнгі 11-лерде. Ал сен неге жалғыз өзің айдалаға пикникке шыққансың, батыр қыз, деп айтты. Мен: жалғыз емеспін, анам мен көршім бар, деп айттым. Саша: олар қайда? Қане, оларды да осы жерге алып келейік. Дала қараңғы болып кетті. Олар қорқып қалмасын. Кел, мотоциклге отыр. Машинаң қайда екен көрсет, деді. Сосын Саша мен мотоциклге отырып, анам мен көршіні алып келуге кеттік. Машина айдаған әрине жақсы, бірақ мотоциклмен жүру ерекше екен. Ұшып жүрген сияқтысың. Сашаның мотоциклі тауда айдауға арналған екен. Барлық төмпешіктерден оп-оңай өтіп кетеді. Тауға міну оңай, таудан түсуде оп-оңай болды. Анам мен көршіні қалдырып кеткен жерге жақындаған кезде оларды көрмей қалдым. Мотоциклден түсіп, мама, деп айқайлағанымда, ол талдың артынан шыға келді. Қорқып кеткен, қолында үлкен тасы бар.
Қызым, сен екенсің ғой? Біз мотоциклдің даусын алыстан естіп, қорқып, тығылып қалдық, деді. Сосын оларды фазендаға ертіп апардық. Олар мотоциклдің артынан жүріп тұрды. Фазендаға әйтеуір бір жеттік. Бір кәрі кемпір үлкен қазанға от жағып, бір нәрсе пісіріп жатыр екен. Қазан енді өте үлкен. Қарасаң, тамаққа ұқсамайды. Қоңыр бір нәрсе. Саша мен қойшы сөйлесіп тұрды. Ал мен, анам, көрші үндемей қазанға қарап тұрдық. Дала тастай қараңғы, тым-тырыс. Тек иттердің үргені, жанып тұрған оттың дыбысы және біздің дем алғанымыз естіледі. Бәрінен де қорқыныштысы тамақ пісіріп жатқан кемпір. Тура ертегілердегі жалмауыз кемпірге ұқсайды. Сондай қорқынышты. Мен шыдамай, не пісіріп жатырсыз? Деп кемпірден сұрадым. Ол «Это корм», деп айтты. Саша да «Да, это корм», деп айтты. Сашадан достары қашан келеді деп сұрағанымда, ол былай деді. Қазір хабарласып көрейін. Мен таңғалып, бұл жерде байланыс бар ма не дедім. Ол, иә, тек бір жерде ғана ұстайды. Анау бағананың қасында. Біресе ұстайды, біресе ұстамайды. Мен қуанып кеттім де, бағанаға барып, көрші досыма хабарластым. Тезірек келші, мен машинамен суға түсіп кеттім. Біз бір ретте барлық көршілермен машинамен пикникке барған жердеміз. Сол жерде машинам суға батып кетті, деп айттым. Осыны айтып үлгердім. Сосын байланыс үзіліп кетті. Қанша уақыт осылай тұрғанымыз белгісіз. Ұйқымыз келіп, қарнымыз да ашып кетті. Бар ойымның бәрі көлігімді қалай судан алып шығам, сосын қалай үйге апарамын. Бір кезде алыста көліктердің, мотоциклдің гүрілдері естілді. Сағат 11:30 еді. Саша, әні келе жатыр. Дауыстар естіледі, деді. Кең далада болғандықтан, алыстағы дыбыстар жақын болып естіледі екен. Көп күттік. Біраз уақыт өткен соң, ақ Нива мен бір мотоцикл келді. Ниваның ішінде 4 жігіт. Бәрі түсті. Саша оларға, жүріңдер, кеттік. Бірінші көлікті шығарып алайық, деді. Сосын анам мен көршіні Ниваға отырғызды. Ал мен
Сашаның мотоцикліне отырдым. Сөйтіп, көлігім батып кеткен жерге кеттік. Нива таудың үстімен жүре алмайды ғой. Сол үшін басқа жолмен баруға тура келді. Бірінші бәріміз трассаға шықтық. Сосын тауды айналып, көлігім жатқан жерге жеттік. Жарты сағаттан астам уақыт өтті. Жеткен кезде қарасам, көлігімнің артқы жағы шошайып, әлі тұр екен. Қарап, жүрегім ауырып кетті. Жап-жалғыз, анасыз қалған бала сияқты тұр екен. Сашаның достары көліктің жағдайын көріп, мәссаған, бұны трактормен ғана шығарып алуға болады ғой, деді. Бірақ Саша, жоқ жігіттер, давайте, алып шығамыз жабылып, деп айтты. Саша, сіздер көліктің ішінде отыра беріңіздер, тоңып қалмаңыздар, деп бізге айтты. Ары қарай Сашаның достары тросты алып, бір ұшын менің көлігіме, екінші ұшын Ниваның алдына байлады. Мен, анам, көрші Ниваның ішінде отырдық. Тағы бір жігіт Нивада отырып, от алдырып, газды баса бастады. Осылай көлігімді тартуға тырыса бастады. Қанша уақыт өткенін білмеймін, бірақ қатты тоңып кеттім. У-шудан басым да ауырып кетті. Саша мен оның достарының «Давай, толкай, еще, давай, давай, сильнее» деген айғайлаған дауыстары жаңғырық болып естіледі. Бір кезде көлігім енді шығайын деген кезде трос сынып кеткен болса керек. Тростың тағы біреуін алып, оны байлап, тағы тартуға тырысты. Бір жігіт, ой, шығара алмаймыз деген кезде Саша, шығара аламыз, давайте, тартайық, деп айтты. Саша мен достарын әбден аяп кеттім. Олардың қиналғанын көріп, көлігімді судан алып шығу мүмкін емес сияқты көрінді маған. Үстері су болып кетсе де, бар күшін салып, тырысып жатыр. Бір сағаттан астам уақыт өтті. Ал мен Ниваның ішінде отырып, Нивада менің көлігімнің артынан батып кетпесе екен деп қорқып отырдым. Өйткені Нива көлігімді тартқан кезде сәл алға жүріп тұрған сияқты сезіндім. Бір кезде Сашалар басқа тактика қолданды. 4 жігіт Ниваның артында тұрып, Ниваны артқа тарта бастады. Ал Саша судың ішіне кіріп, бір жігітпен менің мәшинеме байланған тросты тартып тұрды. Үсті су болып кеткен. Мен қатты шаршағаным соншалық ұйықтап кетіппін. Ұйқылы-ояулы жігіттердің айқайлағанын естіп жаттым.
көбінесе Сашаның тени, давай деп айқайлағаны естіледі. Оянып, сағатқа қарасам, түнгі 1 болып қапты. Бір кезде Сашаның «Всё!» деп айқайлағаны естілді. Мен Ниваның ішінен атып шығып қарасам, көлігім өзеннің жағалауында тұр екен. Қуанғаным соншалық. Сашаға рахметімді айтып, қанша ақша берейін деп сұрап едім. Еш нәрсе керек емес деді. Сашаның досы Витя көлікті әзір фазендаға барып, сол жерге қойып, сосын жөндеуге тырысамыз деді. Мен келістім. Сөйтіп тұрғанымызда бір машиненің дыбысы естілді. Бір таныс дауыс естідім. Ол менің атымды айқайлап айтты. Сөйтсем, ол көрші досым екен. Ол да достарымен кепті. Ол көлікті қалдырмаймыз, алып кетеміз деп, өзінің көлігіне троспен менің көлігімді байлап кеттік, деді. Мамам, көрші досымның машинесіне отырды, ал мен су болса да өзімнің көлігіме отырдым. Көлігімнің жарты салоны су етін. Үйге жету оңай емес етін. Өте жай жүру керек болатын. Кемінде 1 сағат жүрдік. Үйге жетіп, қатты қуандым. Үйге кіріп, 4-ші қабаттың терезесінен көлігіме қарап тұрдым. Не деген сынақ күн болды бүгін. Бір күннің ішінде пикник те жасап, суға да батып, судан да шығып, мотоциклде айдап, тауды аралап үлгердік. Бірақ, Құдайға шүкір, бәріміз аман есен үйге жеттік. Өте қызық күн болды. Саша мен оның достарының маған көмектескеніне таң қалдым. Мені танымаса да, уақытын бөліп, үсті су болып суға түсіп, түн ортасына дейін шаршап, басқа адамдар сияқты кетіп қалмай, көмек беріп, рахмет. Оқиға болған жерден кетер алдында Сашаға рахметімді айттым. Саша маған: «Қонаққа келіп тұр. Қайда тұратынымызды білесің. Біз қойдың, тауықтың етін сатамыз. Бізден алып тұр», деді. Машина жайында да сұрақтар болса, хабарласып тұр. Жөндеп берем, деді де, телефон нөмірін берді. Ал көлігіме келетін болсақ, сосын 2 апта бойы кептіріліп тұрды. Ішіндегі орындықтың бәрін алып, есік алдына жайып қойдым. Ал көкеме болған оқиға жайында әлі күнге дейін еш нәрсе айтпадым. Жай көлігімді химчисткаға беріп, жудым дедім. Көлігімнің моторына қатты зақым келмеген екен. Тек ауыстыратын 3-4 автобөлшектері болды. Бұл жағдайдан кейін көлігімді әлі талай айдадым. Бұл жағдайдан кейін түсінгенім, бұл өмірде дүниеге қызықпау керек екен.
одан да басқа бағалы нәрселер де бар екен. Достар, бүгінгі подкастты аяқтаймын. Сіздерге қызық болды деп ойлаймын. Басқа подкасттарда кездескенше. Не забудьте подписаться.